Облыста су тасқыны басталғалы 617 үйді су басқан. Қазіргі таңда 3670 адам эвакуацияланып, 2500-ден астам жан-жануар қауіпсіз жерге көшірілген. Ал 65 жолдан су өтіп, оның 19-ын әлі шайып жатыр. Жалпы тасқынмен күреске 4500-ден аса жеке құрам жұмылдырылған. Айта кетейік, өткен тәулікте Есіл өзенінің деңгейі Петропавл маңында шамамен 1,5 метрге көтерілген. Біріншіден, мынау Петропавл қаласына келген кезде бізде біріншіден теміржол көпірі бар. Екінші автомобиль көпірі бар. Үшіншіден мына жердегі біздің Петропавл гидроузеліміз бар. Сол жерлерде мынау су жені деп айтылады орысша. Кішкене қысылып өтеді су. Сондықтан әр жерде деңгей әртүрлі өтеді. Бұл бірінші фактор. Екінші фактор біз жа алдында айтып өттік қой, мұзбен бірге келе жатыр деп. Мұздың кептелістері орын алуда. Мұз кептелген кезде арттан келген су бірден деңгейі көтеріліп кетіп жатыр. Енді орта есеппен айтқан кезде соңғы 8 сағаттың өзінде 1,5 метрге көтеріліп отыр. Орта есеппен. Кей жерлерде бұл 2 метрден де асып отыр, кей жерлерде 1 метрде болып отыр. Қазір облыс бойынша ең күрделі жағдай Петропавлда туындаған. Қалаға әлі тасқын су толық келмеген. Мамандардың сөзінше Есіл өзені әлі тасып, тек 2 күннен кейін ғана шарықтау шегіне жетпек. 2017 жылы Сергеев су қоймасынан судың ағып өту биіктігі 3 метр 38 сантиметр болған. Ал биыл өздеріңіз білесіздер, 4 метрден қанша анағұрлым асып кетті. Қазірдің өзінде мысалы бір тәулікте 45 сантиметрге түсіп отыр. Алайда біз орта есеппен аламыз, Сергеев су қоймасынан Петропавл қаласына дейінгі судың ағу уақыты 7 тәулік деп. Әлі де бізге толықтай сол максималды өткен су жетіп үлгерген жоқ. Әлі де бұл не көтереді. Сондықтан бұл 2 күн, 3 күн деп айту әлі де ерте. Сондықтан әлі де қарқынды көтерілу орын алады. Сондай ақ Есіл өзенімен ағып келген мұздар электр бағандарын қиратты. Соның салдарынан қала тұрғындары 12 сәуірден бері сусыз отыр. Қазір жергілікті билік өкілдері мәселені шешу жолдарын қарастырып жатыр. Қала әкімінің айтуынша Петропавл тұрғындарына су ертең беріледі. По поручению вице-премьера. Бірінші вице-министр Роман Скляр мен облыс әкімі Қауез Нұрмұхамбетовтің тапсырмасы бойынша біз мұндағы энергияны қалпына келтірумен қатар екінші көтергіш сорғы станциясына су беру жұмыстарын бастадық. Су екінші деңгейдегі станция арқылы беріледі. Жұмыс аяқталуға жақын. Тазарту қондырғыларын толтыру басталады. Біз балама ретінде суды Пестрое көлінен алуға тырысамыз. Талдау жүргізілді. Су нормаға сәйкес келеді. Ертеңнен бастап су беріледі, бірақ оны ішуге болмайды. Петропавлға электр мұнараларының зақымданғанын қалып келтіру үшін Павлодар энерго акционерлік қоғамы көмекке 3 бригада жіберді. 3 МКМ 200 көлігімен 11 адам тасқын сумен күресуге, мұз кептелістерін жаруға, су басқан аумақтардан суды ағызуға және бұрғылауға көмек береді.